Трамвайлардың орнына жұмысқа автобустар шығады. Өскеменде бүгінен бастап тұрғындардың қала ішінде қатынау үшін қосымша қоғамдық көліктер жүретін болды. Олар қозғалысы уақытша тоқтатылатын трамвайларды алмастыруы тиіс. Бұған себеп трамвай паркінің электр энергиясы үшін қарызы тым көбейіп кеткен. Атап айтсақ 62 миллион теңге. Жарық беруші кәсіпорын ақшасын өндіру үшін сағат 10-нан бастап 16:00-ге дейін трамвайлардың қозғалысы үшін электр таратуды тоқтатпақ. Жергілікті билік жағдайды реттеу мақсатында 2 автобус шығарды. Олар трамвайлардың қозғалысы шектелген уақытта халыққа қызмет көрсетеді.